Қазір шашлык келеді. Екі шашлык заказ бердім, настолько қарным аш. Бір курица, бір баранина. Мынау тұрған мынау тұрған пиво деп ойлап қалмаңдар, лимонад мынау. Пиво деп ойлап қалмаңдар. Так-то здоровый образ жизни ғой. Арақ, шарап вообще ішпейміз, насвай жоқ, темекі жоқ, тек спорт және махаббат. И мына жер, кстати, Рационал деген жер, қалада, Абзал жақта. Күшті ше, ана жерде отырған, андай не жоқ ше, пространство үлкен да, клаустрофобия жоқ. Сторис түсіріп жатқанда ешкім естімейді. Мына жер бәрі жабық деген, жабық жерге отырып алдым специально. Негізі ең басты сторис түсіріп жүргенде андай ұялатын болады ғой адамдар, ойбай, мынаған не жоқ деген сияқты. Қазір ол кетті, шүкір. Кәдімгідей өзімді блогер ретінде санап келе жатырмын да. Сол қазір ішеміз, қазір, ой, ішеміз деген жаман естіледі екен. Тамақ ішеміз қазір, то есть мен өзім жалғыз ішемін, өзім жалғыз отырмын, ешкім жоқ мұнда. Уа, мынаны қарасаңдаршы, дайын болды уже. Мынау, короче, курица, анау баранина. Осының бәрін қазір өзім жеймін, рахаттанып тұрып, рахатқа батып. Не деген ауыз ашар десеңші. АСМР звук естисіңдер ма? Пробежкаға бара жатырмын, мынаны киіп алып тағы да. Қалай менің новый толстовкам? Бүгін ана футболкамен жүгірейін дегенмін, бүгін дала салқындап кетті. Өзіме күшті мынау толстовка сатып алдым, спортивный, чисто для бега, андай капюшонный. Күшті ғой, андай киіп аласың да жүгіресің спортсмендер сияқты. Пробежка, тренировка бітті. Қазір өзімнің любимый кофейныйына барамын да, сол жерден тамақ ішемін, кофе с собой и домой. Күшті бар ғой, осылай күтіп отырасың ғой, обслуживать етеді ғой, соны күшті ұнатамын, особенно қыздар обслуживать еткенде. Алдыңа алып келеді дайын тамақты, билеп береді, алып келеді, қояды, сосын обязательно «Приятного аппетита» деп айтады. Күшті, өзің бір хозяин сияқты сезінесің, жейсің рахаттанып. Мына бүгін сатып алған толстовкам ғой, әжептәуір қылдырып іліп қойдым мына жерге. Адидас дейді. О, как красиво. Сырники где-то делаются, да? Ага, отлично. Мінекей, қазір сырники дайын болды еще. Мынау ғой мен айтқан жаңағы. О, отлично, спасибо. Ох, қазір жейміз мынаны рахаттанып, рахатқа батып тұрып. Ас болсын. Мінекей, мынандай сырник алып келді. Біреу шығар деп ойлағанмын, төртеу екен, оказывается. Не деген әдемі да, мындай күшті қылдырып, сахарный пудрамен істеп қойған ғой. Тойып жатырмын уже. Мынау бар, әлі мынаны жеу керек. Мынандай свежий блины жейсің ғой, мә, мощный екен, такой жирненький и такой басасың ғой, мягкий уже, көрдің ба, сметанасымен. Біраз ыстық бауырсақ жеп жатқан сияқтысың.